Қостанай жері құр алтын астығымен ғана емес, ауыл шаруашылық саласымен де, оның ішінде мал шаруашылығымен де мақтануға тұрарлық мекен. Соңғы жылдары ет экспортына еселеуге ерекше ден қойылып келеді. Соған сай төрт түлік санын көбейте түсуді көздеген келелі бастамалар молынан қаржыландырылып, ұнамды көрсеткіштерді көрсетіп жүр. Аймақ аумағында атам заманнан қалыптасқан кәсіп мал шаруашылығының аяқ алысы ауыз толтырып айтарлықтай. Оған дәлел ретінде Қостанай ауданында мал басын көбейтіп, мол табыс көрген шаруаларды айталамыз. Ел экономикасын еселеуге мал шаруашылығынан түсетін кіріс көлемі жыл сайын арта түсуде. Соңғы жылдары облыста түлік өсірумен айналысатын шаруа қожалықтарының жүйелі түрде жұмыс істей бастағандығы байқалады. Бір ғана Қостанай ауданында қазір 45 мың бас ірі қарамал, 22 мың ұсақ қарамал, 7 мың бас жылқы мен 708 мыңнан астам құс өсірілуде. Мал саны, яғни ірі қарамал басы 45 мыңнан бастап отыр, ұсақ қарамал 22 мыңнан асқа. Жылқы басы 7 мыңға жуық, шошқа шаруашылығы қазір кезінде де шошқа басы 15 мыңнан аса, құс шаруашылығы 708 мыңнан асып отыр. Ауданымыз бойынша мал шаруашылық саласында негізгі мал басы жатшылық шаруашылық пен сүтті бағыттағы шаруашылықтарға тиесілі болып келеді. Соның ішінде алдыңғы қатардағы ірі сүтті бағыттағы шаруашылықтарды атап кететін болсақ, ол Карла Маркс атындағы шаруашылығы қазір кезінде мал басы 6700 бастан асып отыр. Шеминовка шаруашылығы мал басы 2700 бастан асып отыр. Олжа Құдық шаруашылығы мал басы 1300 бастан асып отыр. Және де Олжа Сачковка шаруашылығы қазір кезде мал басы 1100 бастан асып отыр. Ата кәсіппен айналысып, несібесін молайтуды көздеген ауданда сол секілді құс өсіру ісіне ден қойылған. Қазір үш шаруашылықтың өзінде 800 мыңдай құс өсіріледі. Болашақта олардың санын көбейту межеленіп отыр. Құс шаруашылығы дамыту бойынша да жалпы ауданымыз бойынша үш кәсіпорын жұмысын жасауда. Ол Сиверптиса жұмыртқа бағытындағы кәсіпорны қазір кезеңдерде құс басы 200 мыңнан асса, және де бройлерлі жас қанат құс фабрикасы қазір кезінде құс басы 300 мыңға жуық, сонымен қатар Ринна бройлерлі құс фабрикасы. Мал шаруашылығын дамыту аясында көптеген мемлекеттік бағдарламалар қарастырылғаны белгілі. Айта кететін болса, қазір кезде қолдау табылып отырған ол сыбаға еңбек бағдарламалары, сонымен қатар мемлекеттен қолдау аясында ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне жеңілдік ретінде субсидиялау да қарастырылған. Мал шаруашылығын дамытуға инвестициялық бағдарламаларында тигізер игі әсері мол. Осы жобалар аясында өңірде бірнеше тауарлы сүт фермалары ашылып, іске қосылды. Былтыр Қостанай ауданында 13 мың тонна ет, 58 мың тонна сүт, 72 миллион жұмыртқа өндірілді. Түлік санын көбейтуге шағын шаруа қожалықтары да ынталы. Қазір мемлекеттің ірі қара өсірушілерге арналған сыбаға қамбарата тұяғын молайтуға ниетті ауыл тұрғындарын қолдауға бағытталған құлан бағдарламалар арқылы несие алып, қорасын малға толтырған азаматтар аз емес. Тіпті мұндағы ірі шаруашылық басшыларының өздері де мемлекет қолдауының арқасында тұрмыстарын оңалғанын айтады. Жас кәсіпкерлерді қолдау аясында еңбек мемлекеттік бағдарламасы қазір кезеңдерде өз нәтижелерін беруде. Төмен пайызбен мал шаруашылығына несие беріп өз кәсібін ашып отырған кәсіпкерлер қарасы қазір кезінде жыл арта сайын көбейе түсуде. Өткен жылы ауыл шаруашылық қаржылай қолдауы және аграрлық несие корпорациясы арқылы несие алуға жалпы саны 61 өтінім қабылданды. Соның ішінде мал шаруашылығын дамытуға жалпы сомасы 97,1 миллион теңге асатын 29 өтінім келді. Бағдарлама аясында өткен жылы 153 бас ірі қара мал 60 бастан астам, жылқы 7300 бас құс алынды. Ағымдағы жылы бағдарлама осы еңбек бағдарламасы аясында 43 өтінім қабылданды. Қазір кезеңде де несие алуға құжаттар жинастырылуда. Бұл жетістіктерге мемлекеттік бағдарламалар барынша оң ықпал етуде. Аудандық ауыл шаруашылық басқармасының мамандарының мәліметінше, бүгінде ішкі сұранысты өніммен қамтамасыз етуге мүмкіндік молайған. Ендігі бір мақсат экспорттық әлеуетті арттыру. Ендеше еткен ерен еңбегімен, еккен егінімен ел несібесін еселеген Қостанай ауданының шаруаларының тірліктері шынында да мақтауға тұрарлық. Гүлжан Жеңісқабыл, Хатида Ахмет, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.